Адастырған ақиқат КТК арнасы көрерменге жаңа деректі фильм ұсынады. 2016 жылы Алматыда 10 адамды өлтірген Руслан Күлекбаев алғаш рет жан азабын жайып салды. Өмір бойына бас бостандығынан айырылған қылмыскер қазір Қостанай облысындағы қара бүркіт түрмесінде жазасын өтеп жатыр. Қаланың қақ ортасында қаруымен тайраңдаған лаңкесті бұл жауыздыққа итермелеген қандай күш? Өткенге өкініші бар ма? Эксклюзив сұхбат. Тың дерек журналист Асқарбек Қазанғап пен режиссер Қуаныш Оразалиевтің «Адастырған ақиқат» деректі фильмін бүгін 20:30-да көріңіздер. Жазықсыз жандар оққа ұшқан қаралы күн. Просто мені көрді, қаруын алып үлгермеді. Жүгіріп кеп, сол темппенге бетіне теуіп, ұйықтатып тастадым. Сөйттім да қолымды артына қайырып, қолына қол кісен салдым. Бала жетім, әйел жесір қалды. Содыр салған сойқаннан жүректерге жазылмас жара қалды. Ол адам да бұл өмірде қиналу керек. Қиындықтың жалпына қаншама адамның өміріне зиян келтірген сезіну керек. Террорист Руслан Күлекбаевты мұндай жауыздыққа итермелеген қандай күш? У любого человека, имеющего признаки деструктивного религиозного самосознания, убийство человека – это харам. Это непозволительно в любой религии. Нет плохих религий, есть плохие люди. Қара бүркіттің қапасында отырған қылмыскер жан азабын жайып салды. Кеше жағдайды көрген кезде, о Аллах, едемді, мен сонда қатыгез болған екенім көрейімді. Мен адастым, яғни мен адасып кеттім да, яғни білімді дұрыс алмадым мен. Адастырған ақиқат деректі фильмі 1 желтоқсан күні 20:30-да КТК-да.